Сәлем баршаңызға. Сонымен өкпе қатерлі ісіктеріндегі ісік тамырлануы. Бұл өкпе қатерлі ісіктерінде ісіктің өсуі қалай болатынын көрсетеді. Сонымен ісік тамырлануының әртүрлі түрлері болуы мүмкін. Ең жиі кездесетін тәсілдердің бірі неоваскуляризация немесе ангиогенез деп аталады. Ангиогенез жаңа қан тамырларының пайда болуын білдіреді. Ісік немесе қатерлі ісік өз қан тамырларын құру қабілетіне ие. Және осының арқасында ол өз тамырлануы немесе қан тамырлары арқылы денеден қанмен қамтамасыз етіледі. Бұл оның тамырлану әсерін тудырудың ең жиі кездесетін тәсілдерінің бірі. Тамырлануды жүзеге асырудың басқа тәсілдері жақын орналасқан өкпе сияқты қалыпты органдардан қан алу және паразит сияқты оған жабысып барлық қанмен қамтамасыз етуді алу, өйткені қан тамақтану үшін өте маңызды және өздігінен өсуге мүмкіндік береді. Нейро, яғни тамырлану басқа тәсілмен бар қан тамырларын бұзу немесе басып алу арқылы және олардан қан алу арқылы жүзеге асады. Содан кейін басқа техника қан тамырларын өте ақ кететінді ету. Қан тамырлары қанды ұстап тұра алмайды және қанды тасымалдай алмайды. Ол қан тамырларын өте кеуекті немесе өте ақ кететінді етеді және қалыпты құрылымдарға баруы тиіс барлық қоректік заттарды алып кетеді. Сондықтан өсу орын алады. Бірақ осы техникалардың барлығын белгілі бір химиотерапия дәрілері арқылы бақылауға болады. Және бізде антиангиогенез дәрілері деп аталатын дәрілер бар. Бұл дәрілер қан тамырлануын, жаңа қан тамырлануын және ангиогенезді нысанаға алатын дәрілер. Олар бевацизумаб деп аталады және бұл дәрі қан тамырлануды бақылау үшін басқа химиотерапия агенттерімен бірге қолданылуы мүмкін. Рахмет.